Маңғыстаулық спортшылар Каспий теңізінің жағасында халықаралық олимпиада күнін атап өтті. Қазақстанда халықаралық олимпиада комитеті күнін тойлау аясында түрлі спорттық және бұқаралық шаралар өтеді. Маңғыстаулықтарда жағалауға жайылған татами мен ринг үстінде өнерлерін ортаға салды. Халықаралық олимпиада комитетінің шешімімен бұл күн 1948 жылдан бері аталып өтіледі. Атаулы күні халықаралық, республикалық, тіпті аймақтық деңгейде түрлі іс-шаралар ұйымдастырылып, олимпиадалық құндылықтар насихатталады. Қазақстан еліміз әлеммен бірлесіп олимпиада күнін атап өтуде. Соның бірінде міне Маңғыстау облысында да олимпиада күніне арналған спорттық шаралар өткіземіз. Әрине, бұл жерде бірнеше спорт түрлері оқу жаттығу жиындарын көрсетіп отыр қазіргі таңда. Мерекені атап өту аясында олимпиада ойындарының жүлдегерлері Әділбек Ниязымбет, бокстан әлем чемпионы Ердос Жаңабергенов, әлем чемпионатының жүлдегері Берік Әбдірахман жас спортшыларға шеберлік сағатын өткізді. Сондай-ақ алаңға жиналған халық дзюдо, таеквондо, грек-рим және еркін күрес шеберлері дайындаған қойылымдар тамашалады. Маңғыстаулық дзюдошыларға қарап қалмайды. Алдағы Париж олимпиадасында 2024-те Алла қаласа міндетті түрде өзіміздің қатысушымызды шығарамыз. Осы Маңғыстаудан өзіміздің спортшымызды шығарамыз деген жоспарымыз бар. Алла тағала сол мәйлімді жеткізсін, Алла тағала қалдырсын. Енді оған дейін де Қазақстан Республикасы жеңімпазы жүлдегері Азия әлем чемпионаты жүлдегерлерімізді енді осы олимпиада жүлдегері жеңімпазы чемпионы керек болып тұр. Алла қаласа сол күнді жеткіземіз деп ойлаймыз. Шара соңында түрлі халықаралық жарыстарда ел мерейін үстем етіп жүрген жастарға ұлттық олимпиада комитетінің алғыс хатымен арнайы сыйлығы табысталды. Ақсындар табылды. Нұрсұлтан Нұржанов, жаңалықтар.